Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жалға берілетін екі бөлмелі пәтерлердің ақысы айына 50 мың теңгеден аспайды. Бұл туралы Қазақстан ипотекалық компаниясының басқарма төрағасы Азамат Ибадуллаев хабарлады. Соңғы 14 жылда Қазақстан ипотекалық компаниясының ресурстары арқылы 90 мың отбасы өздерінің баспана мәселесін шешкен. Тұрғын үй нарығындағы жағдайды сараптаған мамандар енді елге басқа әдістер керек екенін айтады. Бұл жалға берілетін баспана болмақ. Қазір еліміздің қаржы институттары осы жоспарды жүзеге асыруға кірісіп кетті. Мұнда үй Алматыда пайдалануға берілген. Ақкент ықшамауданынан пәтер алған азаматтар қоныс тойын жаңа жылдан кейін тойлайды. Ал қаңтар айынан бастап бұл істі жеделдету үшін компания құрылыс компанияларынан дайын үйді сатып алуға көшпек. Жаңа бағдарламаға сәйкес алғашқы жарнаны төлеудің қажеті жоқ. Адамдар пәтерге кіріп жалға алу ақысын 15 жыл төлеп, кейін өздері жекешелендіріп ала алады. Выделили деньги из национального фонда под... Ұлттық қордан ақша бөлінді. Біз бәйтерек тобынан арзан пайыздық үстемақымен 30 жылға несие аламыз. Бұл әрине болашақ жалға алушыларға түсетін салмақты анағұрлым жеңілдетеді. Мысалы, Алматы және Астана қалаларында 50 шаршы метрлік пәтерге 56 мың теңге, ал басқа аймақтарда шамамен 46 мың теңге шығады.